5 жастағы қызды зорлаған күдіктіге қол көтерген сержантты халық жаппай қорғауда. Заңнан аттаса да қарауылшыны босатуды сұраған жұрттың бейне жазбалары әлеуметтік желілерде сағат сайын көбейіп барады. Тіпті үлкендерді қойып темір торға қамалған сержантқа бүлдіршіндер де араша түсе бастаған. Я запускаю флешмоб в защиту сержанта полиции город Сатпаев. Камераға небәрі 5 жастағы бүлдіршінді зорлағанын ашық мойындап тұрған күдіктіні ұрып, басы дауға қалған сержантты қорғау шарасын Сатпаев қаласының тұрғындары бірден бастаған еді. Бір тәуліктің ішінде бастаманы қолдап шыққандардың саны күрт өсті. Барлығы бірдей лауазымын асыра пайдаланған айдауылдың әрекетін жақтап дұрыс дейді. Ал қарауылшының қорламай керісінше қорғағанын айтқан мына бүлдіршін прокурорға арнайы бейне жазба жолдады. Город полицияны босатыңыздар. Ол мен сақты кішіне балаға көмектесті. Дегенмен сержанттың бұл ісіне қарсы пікір білдіргендер де бар. Жұрт ашуына ерік берген тәртіп сақшысы заңды белшесінен басты дейді. Қарағандылықтар 5 жасар қызды зорлап, үйінде ұстаған күдіктінің қылмысын тек сот жазалау керек деген пікірде. Заңымыз бар, бізде тәртіп болу керек, сондықтан тәртіпке бағыну керек. Ол мейлі педофил болсын, мейлі адам өлтіргіш болсын, заңмен жан жүзінде бәрі іске асырылу керек деп ойлаймын. Заңға сәйкес өзі жаңағы күдіктіні өздері жазалау керек еді, ол дұрыс емес деп ойлаймын олай ұрған. Ал бүлдіршінді тәулік бойы азаптаған күдіктіге қол жұмсаған сержант 22 жастағы азамат Бауыржан Жалмағанбетовтің бұл қызметте жүргеніне бірақ жыл болған екен. Оқиға болған күні жұмыс орнынан тергеу абақтысына жеткізілген азамат бүгін кепіл арқылы бостандыққа шығуы мүмкін. Сұхбат беруден бас тартқан жақындары қазір тиісті құжат жинауға кіріскен. Егер мемлекеттік айыптаушылар қарсылық танытпаса, айдауыл ешқайда кетпеу туралы қолхатпен үйіне қайтарылады. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы.